Assalamu alaikum. Эфирде Хабар 24 арнасының кезекті жаңалықтары. Студияда жұмыс істейтін Азамат Әбілқайыр. Елде бензин мен дизель экспортына салынған тыйым тағы жарты жылға ұзартылды. Тиісті бұйрыққа энергетика, қаржы, ішкі істер министрліктері мен ұлттық қауіпсіздік комитеті қол қойды. Айта кетейік, бұған дейін үкімет басшысы энергетика министрлігіне мүдделі мемлекеттік органдармен бірлесіп жанар жағармайды елден заңсыз шығару әрекеттерін бақылауды күшейтуді тапсырған болатын. Еліміздің 5 өңірінде дауылды ескерту жарияланды. Онда жел екпіні секундына 20 метрге дейін жетуі мүмкін. Әсіресе оңтүстік аймақтарда қолайсыз ауа райы күтіп тұр. Түркістан облысын тұман басып, сынап бағаны күндіз 3 градусқа дейін төмендейді. Ал Жамбыл облысында термометр бағаны минус 20-ны көрсетеді. Синоптиктер Павлодар өңірінде де күн суытып, боран болатынын айтып отыр. Алматы облысында жол апаты жиілеп кетті. Былтыр облыстың күре жолдарында 1700 көліктің соқтығысуы жағдайынан 300-ден астам адамның өмірі қиылған. Ахуалды реттеп, қозғалысты қатаң бақылау мақсатында облыстық прокуратура мен полиция департаменті қауіпсіз жол жобасын бастады. Алматы облысында Алматы Қапшағай, Алматы Шелек, Қорғас республикалық автомагистралі бар. Тақтайдай төселген жолдармен көлік жүргізушілері құйындай жүйткиді. Кейбір тұстарында сағатына 140 шақырым жылдамдықпен жүруге рұқсат етілген. Алайда жүргізушілер арасында ережені ескермей, жылдамдықты шамадан асырып жіберетін жағдайлар жиі кездеседі. Жолда абай болу керек. Әсіресе көктайғақта жылдамдық режимін ешкім сақтамайды. Жүргізушілерде тәжірибе аз. Көліктің техникалық жағдайы да маңызды. Құлжа тасжолында авария көп болады. Шамалған теміржол бекеті де қауіпті аймақ. Теміржол өткелінен күнделікті 6000-ға жуық көлік өтеді. Кешкі уақыттағы кептеліс бірнеше шақырымға созылады. Мұндайда діттеген жеріне асыққан жүргізушілер тәртіпке бағына бермейді. Машина пойыз кеткен кезде қаптап тұрып алады. Кей кезде ана жақ бізде сречныйға шығып кетеді. Сол кезде Путин үстіне шығып алады бұлар. Мост салынып тұр. Астанада мен жері кешкісін ГАИ ішін тәрі керек. Біз 4-5-тің кезіндеші. Елдің бәрі жұмыстан қайтады, барлығы үйіне асығып келеді. Қауіпсіз жол жобасы бойынша әр ауданда полиция, прокуратура, әкімдік өкілдері мен қоғам белсенділерінен мобильді топтар құрылды. Олар жол көлік апаты жиі болатын жерлерді анықтап, қосымша жол белгілерін орнату, тәртіпті күшейту жұмысымен айналысады. Полиция қызметкерлері жолдар мен көшелер жол желісіне 1270 тексеру жүргізді. Оның нәтижесі бойынша ұйғарым шығарылды. Автомобиль жолдарын күтіп ұстау жөніндегі талаптарды орындамаған үшін 164 лауазымды тұлға әкімшілік жауапкершілікке тартылды. Жол қауіпсіздігін қамтамасыз етіп, ережені өрескел бұзатын жүргізушілерді анықтау үшін бейне бақылау камераларын орнату маңызды. Көлік ағыны аса жоғары 17 облыстық маңыз бар жолдарға Speed Air бағдарлама кешені орнатылған. Бұдан бөлек сергек жылдамдықты анықтау кешендері де жұмыс істеп тұр. Өткен жылы бір ғана Алматы Өскемен автодәлізінің 16 мен 124-ші шақырым аралығында 70-ге жуық жол көлік апаты тіркеліп, 24 адам мерт болды. Апаттың алдын алу мақсатында облыстың тас жолдарына қосымша 120 анықтау және бақылау ақпараттық кешендері орнатылады. Алмас Садуақас, Аят Дүйсенбаев, Хабар 24, Алматы облысынан. Ақштың Калифорния штатында Монтерей саябағында атыс болды. Салдарынан кем дегене 10 адам қаза тапты, тағы 10 шақтысы жараланған. Соңғы деректерге сәйкес белгісіз біреу Қытай елінің жаңа жылын тойлауға арналған фестиваль қатысушыларына оқ жаудырған. Оның бұл әрекетке не себепті барғаны белгісіз, тергеу басталды. Сирияның Алеппо қаласында тұрғын үй опырылып 13 адам опат болды. Құрбан болғандардың қатарында бір бүлдіршін бар. Оқиға таңертең Алеппо қаласында болған. 5 қабатты тұрғын үйді 30 шақты адам пана алған екен. Мұнда көбінесе демократиялық күрдтер қозғалысының мүшелері тұрған. Келер жылы Қызылорда облысында жаңа қан орталығы қолданысқа беріледі, ал ескі нысан осыдан 22 жыл бұрын жарамсыз деп танылған. Сөйтіп қан дайындайтын мамандар облыстық көпбейінді аурухананың бір ғимаратына көшірілді. Енді жаңа нысан дәрігерлердің жұмысына қолайлы болары сөзсіз. Жарты ғасырлық тарихы бар облыстық қан орталығында 6 зертхана жұмыс істейді. Өңірдегі 17 медициналық ұйымды қанмен қамтып отыр. Тәулігіне 200 литрін қабылдайды. Бір қарағанда қажетті жабдықтар жеткілікті, тек ғимарат тарлық етеді. Енді мәселе түбегейлі шешілуі тиіс. Өйткені облыс орталығында заманауи талаптарға сай нысан салынып жатыр. Компоненттерін дайындау, тасымалдау және оның қауіпсіздігін сақтау болып табылады жалпы мақсаты. Зертхана бар, қан сақтау орталықтары бар, ішінде жандай донорлық нелерді сақтайтын қандарды. Оны жаңа қауіпсіздігін сақтауға, оны тасымалдауға барлық жағдай жасалған.
бул оборудование камтылган. Көптен күткен ғимараттың жалпы аумағы 7000 шаршы метр. Мамандар құрылысты мерзімінен кешіктірмеуге мүдделі. Құрылыстың басталуы сентябрьдің аяғында басталды. Октябрь, ноябрь, декабрь, үш ай біз пополнениемен осыны өткіздік. Берілген ақшаны игердік. Қазір кезде құрылыс тоқтаған жоқ. Жоспарға сай қан орталығы келесі жылы пайдалануға беріледі. Бұл кезде қан мен оның компоненттерін донациялау көрсеткіші 10 мыңға дейін арта түседі. Мерей Мұратханқызы, Нұрлан Жақыпбеков, Хабар 24. Елдегі сұлулық салондарына жоспардан тыс тексеріс жүргізілуі мүмкін. Денсаулық сақтау министрлігі осыны ескертеді. Яғни тұтынушыдан қандай да бір шағым түссе, мамандар бейжай қарамайды. Өйткені әдемілік іздеп барып денсаулығына нұқсан келгендерден түсетін шағымдар үш есеге артқан. Айнұр Қуатқызы жалғайды. Салонға барамын деп сұлулықтың құрбанын айнала жаздағандардың бірі Венера Сабит. Ол Алматыда желеден тапқан косметологтың үйіне барып, жеңілдікпен деген желеумен бетіне 2 процедура жасатқан. Алайда ақшаға сұлулық емес, инфекция сатып алғанын кейін түсінді. Себебі бірнеше күннен кейін кері нәтиже бере бастаған. Это трехкомнатная квартира. Мен барған жер бірінші қабаттағы 3 бөлмелі пәтер. Оны косметология деп қалай айтуға болады? Шынымды айтсам, мен бетімді ылғалдандыруға барғанмын. Ол ернеме процедурасын қоса жасады. Әрі ол маған не салып жатқанын айтпады. Қазір денсаулығыма кері әсерін беріп жатыр. Ірінді жара бар. Алайда Венера өзгенің қателігінен басқа мамандардың қызметіне қайта жүгінуге мәжбүр болды. Ол ұзақ уақыт антибиотиктер алып әуре болды. Ал бұрынғы мәжіліс депутаты Гүлдара Нұрымова мұндай косметологтарға тосқауыл қажеттігін айтады. Себебі кейде сол сұлулықтың жолында қыруар ақшаны айтпағанда өмірдің де қиылып кетері бек мүмкін. Дерматокосметология бұл медициналық қызметтің лицензияланған түрі. Оны тек сертификатталған дәрігер дерматокосметологтар көрсетуге құқылы. Тек барлық санитарлық нормалар мен ережелер сақталған медициналық клиникаларда немесе медициналық кабинеттерде көрсетіледі. Бірақ іс жүзінде медициналық косметологиялық қызметтердің басым көпшілігін лицензиясы жоқ медициналық емес қызметкерлермен сұлулық салондарда, күмәнді кабинеттерде тіпті үйде жүргізуде. Шынымен, кейбір косметологиялық процедураларды үйде жасайтындар көбейген. Әдемі әрі жас қалпында қалуды кім қаламасын, алайда шыққан тегі белгісіз препараттар денсаулыққа қауіп төндіруі ғажап емес. Мезотерапия, плазмолифтинг, мезожіп сияқты арнайы процедуралар жүзеге асырылуда және тіпті пластикалық операциялар жасалуда. Медициналық білімі жоқ адам мұны қалай жасай алады? Олар қан тамырлары, жүйке жүйесі, бұлшық еттер, байламдар, лимфа қай жерден өтетінін, қандай асқынулар болуы мүмкін екенін және тағы басқасын білмей, бет пен мойын тіндеріне қалай манипуляция өткізуге болады? Сапасыз қызметтерге шағым айтатындардың қатары өткен жылы 3 есеге артқан. Ал әдемі боламын деп кері нәтижеге тап болғандардың көбі үй жағдайындағы косметологтарға барған. Себебі әй дейтін әже жоқ болғандықтан олардың әлеуметтік желідегі жарнамасына жер жарады. Сколько у вас стоит увеличение губ? Увеличение губ? Да. 30 000. Материалы какие? Корейские. А где вы находитесь? Это жилой комплекс. Жилой комплекс, но на первом этаже там учится, получается. Денсаулық сақтау министрлігі түскен шағымдарды әбден қарап, жоспардан тыс тексерулер жүргізген. Оның ішінде тұтынушы шағымданған 13 косметологияның лицензиясы да жұмыс істеуге құқыда болмай шыққан. Биылдан бастап заңнамаға лицензиядан кейінгі бағылауды жүргізуге мүмкіндік беретін норма енгізілді. Яғни бұл лицензияланатын қызмет түріне жатады. Оны алу міндетті болады. Жоспардан тыс тексеріс жүргізіледі. Бүгінде сұлулық салондары мен косметолог деген мамансымақтардың қаптағаны шын. Тіпті қолдарында дерматокосметолог екенін айғақтайтын лицензиясы да, дипломы да жоқ. Ал жалған мамандарға сенудің салдары ауруға душар етуі мүмкін дейді кәсіби дерматолог маман. Научились держать шприц в руках. Олар шприцті қалай ұстау қажеттігін білсек болды, инъекция жасай береміз деп ойлайды. Бұл өте жауапты жұмыс. Біз мұны үйрену үшін медициналық институтта 6 жыл, содан кейін тағы 2 жыл резидентурада оқыдық. Сондықтан тек кәсіби мамандарға жүгінген абзал. Мамандар көріктілер сұлулық іздеп сорлап қалмас екен дейді. Себебі саңырауқұлақ инфекциясы мен күйік түріндегі жарақатты жылдар бойы емдеуге тура келеді. Айнұр Қуатқызы, Әзиза Зауқымбаева, Ақылбек Есімсейітов, Хабар 24.
Қадірлі көрермен, біздің әзірге айтарымыз осы. Аман сау болыңыздар. Хабар 24 қосулы болсын.